Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов аудан әкіміне кішкентай Мәдинаны жерлеу рәсіміне көмектесіп, қыздың отбасына материалдық көмек көрсетуді тапсырды. Бұл туралы ол өзінің инстаграмдағы парақшасында жазды. Мәдина Ерланқызының отбасы мен туыстарына қайғырып көңіл айтамын. Бұл тек олар үшін ғана емес, бүкіл облыс үшін қайғылы жайт. Біз бәріміз баланы аман-есен табамыз деп үміттенген едік. Өкінішке қарай ойлағанымыз болмады делінген жазбада. Өңір басшысы іздеу жұмыстарына белсене атсалысқан еріктілерге, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен облыс тұрғындарына алғысын білдірді. Бұған дейін біз 5 жастағы қызды 4 күн бойы іздеу жұмыстары тәулік бойы жүргізілген айтқанбыз. Ал кеше оның өлі денесі табылды.